14 жаска толган балаларга арналган. Армысыздар, кымбатты телекөрермендер, эфирде элге кызмет багдарламасы. Бүгүнкү такырып билим саласында кандай маселе бар? Осы жана өзгө де сурактарга жоопту адамды чакырып отурмуз. Эндеше тааныштырып өтөйүн. Маңгыстау облусунун билим саласында сапаны камтамасыз этүү департаментинин башчысы Өмүрзак Эсболат Кенганулу. Эсболат Кенганулу, студиямызга кош келдиңиз. Энди алгачкы сурагыбыз, өзүңүз жетекчилик эткен департамент кызметине эмне кирет? Рахмет. Маңгыстау облусунун билим саласында сапаны камтамасыз этүү департаменти бул Kazakistan Respublikası Oku Ağartu Ministerliğinin sapanı kantamasız etu, bilim salasının sapanı kantamasız etu komitetinin almaktık bölümşesi olup tabılat. Bizden kizmetimizge, funksiyamızga bilim beru uyumdarına bilim beru kizmetini jürgüzüge oruksat beru, yani bu licenziyalau. Bizden şıgatın kujattardı, osu Kazakistan'dan şetelge şıgatın kujattardı, adamdardın kujattardın apostildu, rastau. Сонымен бірге арыз шағымдар болған жағдайда осы Қазақстан Республикасындағы білім саласындағы заңнамалардың орындалысын тексеру, бақылау жатады. Сонымен бірге мониторингтер жүргізу, басқа да бақылау шараларын, функцияларын жүзеге асырамыз. Сол арқылы білім беру қызметінің сапасын арттыруға ықпал етеміз. Негізі білім сапасын қамтамасыз ететін бұл bilim beru uyumdarı, onun jumısını uyumdastıratın bilim bölümleri, bilim baskarmaları. Biz baklau funksiyaları arkalı sol bilim beru kizmetinin sapasını arttıruğa akbal etemiz. Tüsünükte, jalpı endimna apostil dediniz. Bu ne tolık kandı bir tüsündürüp etseniz? Ya, rahmet. Apostil degenimiz bizden, bizden elimizden sırtka şıgatın adamdardın bilim beru kujattarı, misalga, дипломдар болса, аттестаты болса, тағы басқа мысалға білім беру ұйымдарынан алатын құжаттар болса, соларға қойылған қолдардың түп нұсқалығын анықтап, мысалға мөрінің бәрін соны растап беретін біздерде рәсім. Яғни біздер соған апостил қойғанда мөртең басын қойып растап береміз. Енді жалпы сол ресми құжаттарды жалпы қалай алуға болады? Оны мемлекет корпорация арқылы, мысалға апостил қоятынға, мысалға құжат арқылы, немесе ЕКОП порталы арқылы беруге болады. Оны енді берген мезгілде біздерге өтініш береді, өтінішін. Сонымен бірге апостил қоятын құжатының түп нұсқасын береді, сосын өзінің бас салығын төлеген түбіртегін қоса беру керек. Осылай берілген жағдайда біздер жаңағы құжат қайдан шықты, сол оқу орнына сұраныс жібереміз, мынандай құжатты сіздерден алған рас па, осындай адамдар алған рас па деп, солардан келген жаңа растау қатына байланысты біздер апостил, яғни мөр қойып береміз. Түсінікті, бұл енді құжатты алған жағдайда бұл не береді өзі? Жалпы алу міндетті ме? Шетелге шығатын азаматтар, мысалы шетелде, егер мысалы аттестатын алып шетелде мысалы жоғарғы оқу орнын арғата жалғастыр келсе, мысалы бакалаврын болама, немесе жаңағы магистратурда оқығысы келетін болса, мысалға жаңағыдай шетелге енді бакалаврға оқығысы келетіндер көбіне көп аттестаттарын істейді, жаңағы апостил қойып алады. Ол міндетті түрде керек рәсім. Сосын екінші, мысалға басқа жаққа жұмысқа баратырған адамдар өзінің балаларын, мектеп жасындағы балаларының сол елде оқыту үшін осындағы алған, яғни жаңағы құжаттарын, мектепте оқыған құжаттарын, мысалға бағасы қойылған, мысалға тәбілдерін, соларды мысалға бізден растап алып кетеді. Бұл енді қашаннан бері жүзеге асқан? Әлде бұрыннан бар ма? Бұрыннан бар нәрсе. Бұрыннан бар нәрсе. Апостил қою керек нелер бар, мемлекеттер соларға осы ГАГА несіне кірген нелерге, конвенциясына кірген елдердің барлығында осындай құжатқа апостил қою бар, бұрыннан бар бұл.
Энди жалпы соңгу мына айлар менен немесе осы жылымызда азыр осыны құжатты алып жатқандар бар ма? Қай мекемелер сонда? Бізде жалпы республика бойынша кейбір өңірлер бар. Осы апостилге көп қойылады. Біздің енді бізден басқа мысалға Астана, Алматы, Қарағанды сияқты өңірлер бар. Сосын бізден мысалға ең көп мысалы осындай апостил қоюға өтініш көп түседі. Мысалға биылдың өзінде мен мысалға ұмытпасам мысалға 487 дей мысалға өтініш түсті. Соның біз 444-не ғана мысалға қанағаттандырған жоқпыз, қалғанының барлығын қанағаттандырдық. Енді ең көп кететін мысалға біз 18 елге мысалға баруға өтініш берілді. Соның ішінде ең көп алғашқы мысалға бестікке енетін елдер мысалға болды біздерде. Мысалға Түркия еліне көп кететін, мен мысалға оны айтуыма болады. Мысалға Түркияға 268 адам мысалға апостил қойғызып сол жаққа кетті. Италияға мысалы 46, Чехияға 44, Польшаға мысалға 24, Оңтүстік Кореяға мысалға 16 мысалға жағдай құжаттарына апостил қойдырып кеткен. Ал енді бұған енді бір қандай да бір талап қойылады ғой енді. Талаптарын айта кетсеңіз. Жоқ, талап дегенде жаңа айтып отырған талабымыз ол жағы бізден апостил қойдыру үшін мысалға алдын ала өтініш береді. Өтініші береді өзінің қалыптасқан несі бойынша жаңағы. Сосын екінші өзінің жаңағы қандай құжатқа апостил қойғысы келеді, соның түпнұсқа құжатын береді. Мысалы диплом болса диплом, аттестат болса аттестат деген сияқты, табельдер болса табельдер. Сосын барып үшінші жаңағы баж салығын төлейтін несі бар, төлейді, соны төлеп тапсырады. Біздер 15 күннің ішінде соны қарап бере аламыз. Енді біз 15 күн былай шегі ғой, бізге сұраныс жібергеннен кейін егер жауап келіп жатса біздер ол апостил қойып, яғни өтінішті қанағаттандырып береміз. Ал енді жаңағы 44 құжаттың қанағаттандырмаған себебі мысалы ұсынылған мезгілде бір документтер, бір құжаттар мысалға дұрыс емес жағдайлар болады. Біреулер бас салған не істемей қалады, жаңағы төлемейді. Екіншісі мысалы кейбіреулер тапсырған мезгілде құжаттың өзін тапсырмайды, түпнұсқасын тапсырмайды, мысалы көшірмелерін тапсырады. Вот сондай жағдайларда біздер ол өтініштерді кері қайтарамыз. Кей жағдайда мысалға білім беру ұйымынан шықпайтын құжаттарды да ұсынатындар болады. Мысалға ОБТ-ның сертификаттары дейтін, олар білім беру ұйымынан шыққан құжаттар емес, сондықтан біз оны мысалға апостил қойып бермейміз ондай жағдайда. Ал енді лицензия жөнінде айта кетсеңіз. Так, лицензия бұл дейтін білім беру қызметін жүзеге асыру үшін соған рұқсат беретін құжат қой. Енді оны мысалға лицензиялау порталы дейтін бар, сол портал арқылы ұсынылады құжаттарын. Онда да өтініштері болады. Сосын 473-ші бұйрықпен біздің қойылған жаңағы біліктілік талаптарына қойылған ұсынылатын құжаттардың тізбесі бар. Сол құжаттарына сәйкес олар сол портал арқылы соларды ұсынады. Оның ішінде жаңағы материалдық техникалық базасы бар, ғимаратына қойылатын талаптары бар, кадрына қойылатын талаптары бар, оқулықпен қамтылу дейтін бар. Сосын тамақтандыру, балалардың тамақтандыру объектісінің болуы, нысанының болуы. Сонымен бірге мысалға медициналық қызмет көрсету дейтін бар. Балалардың қауіпсіздігін көрсетілетін талаптар бар. Сосын пәндік кабинеттерге қойылатын талаптар бар. Солардың барлығын ұсынады. Соның ұсынылған құжаттардың барлығын дұрыстығына қарай отырып, сосын егер бәрі дұрыс болатын болса, онда біз өзіміз бару арқылы сол жерден тексеру жүргіземіз. Яғни ғимаратын қараймыз, мана ұсынылған құжаттардың барлығының дұрыс па, дұрыс еместігі ме, бәрін қараймыз да. Соған сәйкесінше, егер беретін болсақ, рұқсат, яғни лицензия береміз. Жалпы енді лицензия беру үшін әуелі сол талаптарға сай ма, емес па, соны сіздер анықтап аласыздар ғой. Енді осы күнге дейін енді талапқа сай емес сондай бір оқу орындарын тексеру барысында қандай да бір кемшіліктер анықтадыңыздар ма? Анықталады ондай кемшіліктер. Себебі бірінші берген мезгілде құжаттардан мысалы кемшіліктер кетуі мүмкін. Екінші бару арқылы тексерген мезгілде сол жерде бару арқылы берілген мысалға мәліметтердің кейбір сәйкес келмейтіндіктері кездесіп жатады. Мысалға жаңағы айтып отырған мынандай нәрсеміз бар деп көрсеткенмен барған мезгілде мысалға ондай нәрселердің жоқ екендігі, талапқа сәйкес келмейтіндігі көрінеді. Сондай мезгілде біздер оған мысалға жаңа дәлел түрде бас тартамыз. Сосын белгілі бір уақыттан кейін қайтадан түзетіп барып береді ғой. Енді осы мезгілге шейін мысалға мына 2023-24 оқу жылында
Мысалы, лицензиясы жұмыс жасаған біздерде мектеп болған жоқ. Барлығы лицензиясын алып, қазір заң түрде жұмысын жүргізді. Енді бізде мына мемлекеттік орта білім ошағынан бөлек қазір жекеменшік мектептерде көптеп ашылып жатыр. Енді жалпы біздің Маңғыстау өңірінде қазір неше жекеменшік мектеп ашылды? Олардың жағдайы қалай әзір? Қазіргі мен бүгінгі таңда мысалы біздерде мысалға 623 білім беру ұйымы бар. Оның ішінде 388-і балабақша, оның жекеменшігі 248. Яғни қазір мысалға балабақшадан мемлекеттіктен мысалға жекеменшік балабақшаның саны көбейіп барады. Сонымен бірге 209 мектеп бар, соның 53-і мысалға жекеменшік мектептер. Колледж 26 колледж бар, соның 11-і жекеменшік. Осындай. Қазір соңғы мезгілде жекеменшік мектептердің ашылуы мысалға көбейіп келеді. Олардың енді салыстырмалы түрде айтқанда мемлекеттік мектеппен жаңа жекеменшіктің мына білім сапасы қалай болып жатыр? Енді оны біз әлі бүйтіп қарап тексеріп ондай жұмыстар жүргізген жоқпыз. Бірақ енді біздің тарапымызда мысалға мемлекеттік аттестаттау жүреді. Сосын енді проб бақылау дейтін бар. Арыз шағымдар болса тексерілетін жағдайлар бар. Енді қазір біздерге мысалға білім сапасы жөнінен айтсақ, былай жасалып отырған жұмыстарға, істеліп отырған несіне қараған мезгілде жекеменшік мектептердегі білім сапасы мемлекеттік мектептерден төмен емес деп айтуға болады. Себебі, себебі олар жаңағыдай мектепті ашқаннан кейін, яғни клиент тарту керек қой. Клиент тартуды қалай тартады енді? Тек қана сапалы білім беру арқылы. Қазір бәрі ата-анада уже несібін біліп қалды. Инвестицияны балаға салу керек екен, білім алуына салу керек екендігі. Сондықтан қазір жекеменшік мектептерге баласын беретін адамдар саны артып келеді. Ол неліктен артып отыр? Себебі ондағы көрсетілетін білімнің сапасына өздерінің көңілі толатын болу керек. Енді оларда жаңағы ашылған мезгілде енді кейде біздерге келіп сұрап жатады ғой, сол мезгілде айтамыз біздер. Сіздер конкуренцияға түсу үшін, бәсекелес болу үшін, енді мемлекеттік мектептермен бәсекеге түсу үшін сіздерде сапалы қызмет көрсетілу керек, сапалы білім берілу керек. Оны ашқан адамның өзі де бәрі түсінеді, себебі клиент керек. Түсінікті, енді білім сапасы өз алды, ал енді жалпы сол жекеменшік мектептердің бір ерекшелігі, артықшылығы, айырмашылығы бар ма? Бір ауыз толтырып айтатындай. Не себепті, мысалы жаңа тұрғындар өз балаларын сондай бір жекеменшік мектепке беруге құштар? Енді мемлекеттік мектептерге қарағанда жекеменшік мектептер тек қана білім беру емес, сонымен бірге қосымша қызметтер ұсына алады. Баласын мысалға бір жерден арғарата мысалға үйірме де болуын, қосымша сабақтар өткізілуін соларын ұсынады. Сол мезгілде кейбірде ата-аналар таңертең баласын әкелгенде мектепте күні бойы мысалға кешкі 4-5-6-ға шейін мысалға болады. Бұл бір жағынан кейбір жұмыс жасайтын ата-аналарға тиімді болады. Сонымен бірге олар енді жаңа айтқан баланы дамытушы қызметтерді ұсынады. Соған байланысты болар деп мен ойлаймын. Сонымен бірге енді қазір мысалға ашылып отырған жекеменшік мектептердің көпшілігі енді өздері мысалға гимназия ретінде, немесе лицей ретінде, немесе ұлттық негізде тәрбиелейтін мектеп ретінде өздерін сөйтіп ашады. Сондай бағытта жұмыс жасайды. Соған байланысты болар деп мен кейде ойлаймын. Орта білім беретін мектеп тегін, жекеменшік ақылы. Бірақ ақылы болса да жаңағы шамасы келетіндер, жағдайы барлар балаларын сол мектепке беріп жатады. Яғни сол айырмашылығы, ерекшелігі жаңа сіз айтқандай болып тұр ғой. Иә, содан болады. Енді сонымен бірге мысалға жекеменшік мектептерді ашқан менде олар кейде ата-аналардан алым алмайтындар бар.
alım алмайтын, мисалга тегин окутатын. Яны бул жерде тек гана мисалга баланын тамактанууна сондайга гана не берүү мүмкүн, акы алуу мүмкүн. А калган мезгилинде мисалга акы алмайтын мектептер бар. Бул осы Актоо каласынын өзүндө де бар. Кейбир мисалга аудандык аудандагы мисалга ауылдык жердеги мектептердин көпчүлүгүндө мисалга ондай ата-аналардан алым алмайтындары да бар. Биз энди жалпы азыр ошо жеке менчик мектепти мына орталыкта айтып отурмуз го калада. Ал энди аудандарда бар мы сондай ашылып жаткан? Бар. Кай жерде нактылап айтсаңыз? Нактылап айтканда Мунайылда бар. Мунайылда бир аз энди мектептер бар. Ашылган жеке менчик мектептер. Башка аудандарда энди ондай көп жок. Балабакчалар бар бирок. Ашылып отурган. Сосын энди каладан Жаңөзөндө бар, сосын биздин Актоодо бар көбүнө. Булай алга ниет этип жаткандар барбы? Ашсам экен болочокта деп алдарыңызга келип жаңагы алга кушаттарды расмдеп лицензия алуу деген сынды осындай жаңагы маселе менен келип жаткандар барбы? Өтүнүч жасап. Ондайлар бар, өтүнүч жасап келетиндер бар. Түшүндүрөбүз аларга кандай жаңагы талаптары бар экендигин, кандай нормативдик укуктук актилерди, ягъни башчылыкка алатындыгын айтып түшүндүрөбүз. Ол биздин миндетибиз. Түшүнүктү. Энди мына сиздин департаментке билим башкармасына катышты арыз шагым талаптар менен келип жаткан ата-аналар барбы? Ата-аналар кандай талап коюп жатыр алар силерге? Энди ата-аналардан талаптар болду. Энди билим бөлүмүнө байланышты жагы мектептердеги окутуу кестеси мисалга убактын өзгөртүүгө байланышты. Энди азыр мисалга СЭС-тин тарапынан нелер болот, коюлатын талаптар болот. Яны балалар тамактануу үчүн үзүлүш убакыты белгилүү бир неде болуу керек дейт. Энди ал мектепте жагы баланын көптүгүнө байланышты булар энди бурун мисалга үзүлүш убактын азайтат го. Энди сиздин талабын орундоого келген мезгилде манагы айтылган кичкене убакты кеңейтип балдар кечирек тарайтын болуу керек. Сону жагы ата-аналар тарапынан сону мезгилинде мынандай жагы мурунку убактында койса дейтин талаптар болот. Ал энди билим башкармасынын жумушуна байланышты, аттестаттоого байланышты мисалга мугалимдерден, мектеп башчыларынан түшкөн арыз чагымдар болду. Энди мынау жалган диплом менен билим берип, артынча солордун аракеттери ашкере болуп, осындай бир фактылар, даектер барбы, келтире аласызбы? Ол биздин энди кузуретибизге жатпайт ондай нерселерди. Ол энди укук коргоо органдары бар, алардын бизге энди келетин маалыматтар болгондо биз мисалы әлеуметтік желіден көріп отырмыз, немесе жаңағы соткілер болады ғой, әр түрлі нелер, ақпарлар солардың көздерінен көріп отырмыз. Ал негізі ол мысалға құжаттар жөнінде мысалға біз біздің құзыретіміз кірмейді. Бірақ апостилге байланысты кейде келген мезгілде апостилді мысалға апостил қоюға берген мезгілде біз сұраныс жібереміз ғой. Сол мезгілде жаңағы дипломдардың немесе жаңағы білім беру несінің құжаттарының жалған екендігі анықталып жатады. Сондай біздерге мысалы апостил қоюға бергенде 2 жылда сондайлар кездесті. Біз ондай жағдайда ол жаңағы оқиғаны құқық қорғау органдарына немесе полицияға неге жібереміз. Енді соңғы сауал, жалпы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін алдын алу бойынша не айтасыз? Енді біздің қызметімізде де бақылау болғасын жерде ол жаңағы тәуекел бар. Біз бірақ өзімізде соның алдын алу бағытында жұмыстар жүргіземіз. Өзіміздің қызметкерлеріміз барлығы меморандумға қол қойған. Келген бізде сарапшылар тартамыз өзіміздің қызметкерлерімізге. Сол сарапшылармен жиналыс өткізіп өздерінің жаңағы ұстау жаңа әдеп нормалары бар. Солардың барлығын таныстырамыз, қолдарын қойдырамыз жаңағы танысқандығы жөнінде. Енді осыған дейін біздің қызметтерімізде ондай не болған жоқ, жағдайлар болған жоқ. Ол сол енді өзіміздің қойған талабымызға, өзіміздің жұмыс істеу принципімізге байланысты ғой деп мен ойлаймын.
Рахмет түсінікті Есболат Кенғанұлы, уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, ой пікіріңізді айтып, қойылған сауалдарға жауап беріңізге көп-көп рахмет айтамыз. Ал енді қымбатты телекөрермендер, осымен хабарымыз тәмам. Көріскенше күн жақсы, сау болыңыздар.